Погнали. Салам жигалар, қалай жағдай? Сендермен бірге болған мен, Читер 5. Достар, бүгін біздер Майнкрафттан Among ойын Us ойнауды соқты бірінің. жалғастыратын Құдірет. боламыз. Ойбай, Достар, Бизар, біз достар. Among Us соқтық. Достар, Алдыңғы серияда үйді де соққан болатынбыз. Естеріңізде ме, алдыңғы серияда мен үйді соқпай бітіріп тастағанмын. Бүгінгі серияда мен үйді соғып біттім. Мен Бүгінгі сендерге серияда көрсететін боламын. Cheater 5 Қазір. Соңғасында, иә? Иә, достар, міне бүгін біз мен ең бірінші үйімді көрсетемін. Содан кейін Among Us'ты көрсететін боламын. Достар, міне үйде осындай жасадым. Пеш, сандықтар, мынандай, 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 мынандай. Жителдер ұрлап ұрлап алдым. Үстінде екі төсек, флаг, мынандай, мынандай. Мына жақта балкон. Өстіп қарап тұрасың бір лай балшыққа. Достар, енді мен сендер Among Us'ты көрсетемін, аңғарсаңдар қандай дәу. Among Us'тың секіріп түсіп жатыр ма едің? Секіріп түсіп жүрсің ба? Үй ма болды? Иә. Иә, достар, мен сендерге Among Us'ты көрсететін боламын. Міне Among Us, міне деп артыңа қарасаң, достар, міне ұқсай ма Among Us'қа? Ұқсай ма? Иә, достар, осыны салуға қанша береза кетті. Ойлаңдаршы, қанша береза. Бұза берем березаларды, достар. Кірші. Қазір кірем, достар. Механизмы дейді. Мына креативте жасаған сияқтысың ше? Жоқ, творческий. Иә, достар, міне достар, сендер ойлаған шығарсыздар креатив деп. Мен әрине ол емес. Өзімнің қолымнан, достар. Білесіңдер, осы мен ешқашан креатив қолданбаймын. Мә, достар, мынаны қараңдаршы. Әдемі. Ұнай ма сендерге, достар? Кеттім мен. Тез, есікті ашайын. Жап. Мына жақта тоже сондай. Мына жаққа земля тұр ғой. Міне, достар, осындай. Екеуі бір жер. Бүйтіп шығып кетеміз. Ой. Достар, сендер бірдей көрсетейін ба? Мына қараңдар. Ой, тұра алмай қалдым. Достар, мына қазір. Ой, не үшін шығып кете береді? Достар, міне кірдім. Тёма, Тёма, Тёма. Всё. Көрдіңдер ма? Мына жерге өзімнің кішкентай, кішкентай, кішкентай бәксам. Құртақауыр. Достар, кішкентай. Үйімнің өзімнің сырты мынандай. Баса öğretken ғой. Короче, Тёма. Достар, жүгірем, жүгірем. Ана домда тұрасың ба сен Among Us'та? Among Us'та ма? Тұрамын, кейде тұрамын, кейде мынада тұрамын. Екеуі де Ана кейде жерде кез. бір бөлме бар ма? Қай жерде? Жоқ, бөлме жоқ, ол жай просто сондай. Бірақ артында сумкада бөлме бар. Бірақ жасайын ба? Мен жасаған жоқпын, достар, артыңғы сумкаға бөлме. Жасайын ба қазір? Мә! Кеттім, жөндеп келемін мен ананы. Жөндемесем болмайды а то. Анау қап қала ма сөйтіп? Тёма кетті. Бәрі Тёмаға береді ғой. Бөлме қайда? Бөлме жоқ. Я? Достар, істемей қалған емессің ам? Липкий поршеньді қалай жасадың? Енді бұл есікпен кірмейсің. Жасамай тұр. Достар, қалай істемей қалды? Әлде красный каменьге тимей қалды ма? Я көрейінші красный камень. Красный камень. Е, достар, ананы бірінші өшіріп алу керек. Үстіп жүрем. Болды. Енді мынаны бүйтіп жасайсыңдар да, мынаны бүйтіп жасайсыңдар. Болды. Бәрі істейді. Болды. Достар, мен артыңғы давай сумкасына бөлме жасайын. Мына артында сумка бар. Among Us'ның сумкасы артында. Сумкада дым жоқ. Осыны сатқын қылайын ба? Артына бүйтіп пышақ жасап қояйын ба? Мына бөлме Төсек қылайын ба? жататын жер, ұйықтайтын жер ұқсайды. Қылам, қылам, қылам. Ана қолына қарай. Ой. Шетінде тұратын андайын істесе бір бәле. Қойшы, ол онша емес, онша емес болып қалды. Қиын, оның бәрін жасау оңай дейсің ба? Қанша березам кетті, бірақ березалар қалды әлі. Неше березасың? Неше топорың кетті? Каменный топордан, достар, бесеу кетті. Кира екен, мен білдім Кира екен. Ол подозрительный. Достар, міне. Тағы ағаш кетті, береза бұзам де. Мен алдыңғы күні бес алмас тапқан болатынмын. Сендерге көрсеткен жоқпын, мен біраз ойнадым ғой. Ана бір жақтарға адасып кеттім да. Бүйтіп бір деревня таптым, өзімкі ма деп қуанып, үйдегі сундуктарды қарасам, ішінде бес алмас жатыр. Достар, даже қасымдағы өзімнің інім біліп отыр, айтшы. Иә, иә. Өтірік емес, айттым ғой сендерге. Мына пеште не істейді, достар, айтыңызшы. Е, Бірінші мен достар, шынымды айтсам, не деп ойладым? қараңдар. Өтірік деп ойладым. Есік жауып жүрейік, достар. Достар, бүгінгі серияда не істейік? Айтайын, айтыңдаршы. Әлде қосымша үй соғайын ба тағы да? Деп бірде мына жерлерге бірдеңе соғу керек еді ше. Дым. Не соғамын, достар? Айтып жіберіңдерші. Соғамын ғой. Просто не соғарымды білмеймін. Достар, ой, банк соғайын ба? Деп банк соғамын. Достар, керемет идея болатын. Банкты мен, достар, березаны соқпаймын. Басқа блок жоқ па? Березадан. Достар, мен так булыжниктен соғамын мен банкты. Үш адам жетіспей жатыр. Екі адам жетіспей жатыр. Деп булыжниктардың бүкілін алып алайын. Достар, булыжниктің бәрін алып алдым. Болды ғой, иә? Мына жақта булыжник қалған жоқ. Ал біз енді банкті соғып болғанда жалғастыратын боламыз. Иә, достар, біздер дейтін банкті соғып болдық. Біз банкті кейін ішін құрастыратын боламыз. Достар, сау болыңыздар.